Қырғыстанда бір сутқада коронавирус 100 адамдан табылды. Республикалық штабтың мәліметіне лаық, Бишкекте 45, Чүй облысында 46, Ысык-Көл облысында 5, жалал облысында 1, Ош облысында 2, Баткенде 1 киши ілдетке қабылды. Әлдеме бір сутқа ішінде 62 адам коронавирустан айығып чықса, 505 бейтап стационарларда дарылануда. Соңғы бір күнде өлкө бойынша 5 медициналық қызметкер коронавирус жұқтырып алған. Пандемия басталғандан бері 4229 медицина қызметкері коронавирус жуктуруп алардын төрт сы жүз токсон алтысы айыгып жалпы өлкө боюнча 87858 адам тумоону жуктуруп алардын ичинен 84469 төрт миң төрт 1494 адам қаза болду